қаладағы жеті ауданның ішінде Алмалы ауданында қылмыстық іс жиі тіркеледі. Олардың ішінде үй тонау, қалта телефон, ұрлау сынды оқиғаларға халық жиі ұшырасады. Сондықтан алдын ала мұндай жағдайда қайда хабарласу керек, тығырықтан қалай шығу керектігі жайлы түсіндірме шаралары жүргізілді. 67% это порядка 6500 преступлений, это кража чужого имущества. Шараға ішкі істер департаменті, прокуратура, аудандық әкімшілік, пәтер иелері кооперативі сынды бірқатар мекемелердің өкілдері қатысты. Қоғамдық қауіпсіздікке қарсы қандай қылмыстар және олармен қалай күресуге болатындығы сынды мәселелерді талқылады. Оны шешудің жолдарын қарастырды. Ал соңғы 10 ай ішінде ауданда жеке тұлғаның меншігін ұрлау екі есе өскен. Былтырғы жыл 3000, ал биыл 6000 ұрлық оқиғасы тіркеліпті. 12000 арыз түскен, соның көпшілігі сырттан келген облыс тұрғындары мен мигранттардың еншісінде. Ал республика бойынша қылмыс былтырғы жылға қарағанда 54%-ға өскен. Барлық мекемелер, барлық үлкен жоғарғы оқу орындары, түнгі клубтар, немене басқа да мекемелер, қызық көретін мекемелер, мектеп, университет барлығы осы Алмалы ауданында орналасқан. Статистика бойынша біз қарап қалғанда көбінесе Семей қаласынан, оңтүстік Қазақстан облысынан сол жерден келіп жасайтын қылмыс келгені бар. Шара соңында халыққа қауіпсіздік шаралары жайлы бүктемелер таратылды. Мектеп мұғалімдері де қалыс қалмады. Олар енді сол бүктемелерді әр оқушы арқылы ата-аналарға беретін болады. Просматривая передачи, которые сейчас идут по телевидению. Теледидарды көрсетіп жатқан бағдарламаларды көре отырып, біз әрине осындай акцияны жүргізген дұрыс деп ойлаймыз. Барлық ата-ана, оқушылар, халық келеңсіз жағдайларды бастан кешірмеуге тырысу керек. Егер ондай жағдай орын алған кезде, не істеу керек екендігін білгені жөн. Бүктемелер 10 күн арасында аудандағы әр үйге, әр мекемеге таратылатын болады. Қалада бірінші рет жүргізіліп отырған акция 2 ай бойында жалғасын табады. Ал ұйымдастырушылар болса, нәтижесі көңілден шығатынына, аудандағы қылмыстың азаюына септесетіндігіне сенімді. Гауһар Мекбаева, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.